АКШ әскери әуе күштері Сомалидегі Аш-Шабаб лаңкестік ұйымына қарсы екі әуе соққысын жасады. Әзірге қаза тапқандар мен жапа шеккендер туралы ресми ақпарат жоқ. Дегенмен, бұған дейін АКШ соққысынан лаңкестік топтың жоғары дәрежелі қолбасшыларының бірі қаза тапқаны хабарланған. Құрама Штаттардың әуе күштері айдың басында да Аш-Шабаб содырлары Магадишаның губернаторы деп жариялаған адамды жою үшін әуеден соққы жұмсаған еді. Жалпы Сомалидегі содырларға қарсы қарқынды шабуылдар жасауға ағаш президенті Дональд Трамп бұйрық берген.